Асанов. 80-нің сеңгіріне шыққан қарияның қазіргі көз қуанышы осы. Ол қыздары мен балдай тәтті немерелері. Өмірге деген құштарлығы осы бір көрініске қарап оянады. Сол бір көңілінің тойып, риясыз марқайып, мәз мейрам күй кешетін ерекше сәтінің үзіліссіз ұласқанын қалайды ол. Қуантарлығы сол, кейіпкерімізді дүниенің ешбір мезетіне алмастырмайтын дәл осы бір асқақ арманы алдаған жоқ, тиісінше алға сүйреген. 1931 жылы көктемнің жайма шуақ күні, наурыздың 15-ші жұлдызы. Дәл осы күні дүние есігін ашқан сәби Асановтар әулетінің ғана емес, бар қазақтың перзентіне айналды. Жасынан Отырар ауданы Шәуілдірдің шұғыласына шомылып, туған өлкесінің топырағына аунап өскен Насырхан өсе келе аға буынның ақ батасымен алға қадам басты. Менің анам Күләш деген анам, ардақты анам. Үйдің шаруашылығының адамы, бірақ мынау қазір партия дейді ғой, шүбейіней. Машина тігетін ұстаз болған, ұста болған. Киімнің қазақы киім сол замандағы. Тон, тымақ деген болған. Ал енді сол кезде қызметкерлердің киетін мынадай костюмі, басқасын бәрін тіге беретін, ескінде жаңын тіге беретін, өте ұстада болған. Анам да, Күләш. Сол семьяда өмір сүріп, бұл кісілердің төрт бала өмірге келгенбіз оған. Жаңа ең үлкен ағамды айттым, Тайыр Асанов 1926 жылы осы өмірге келді. Екінші аға Мәсілхан деген Асанов. Ол 29 жыл өмірге келген. Мен 3-ші нөмірдемін, 31-ші өмірге келген. Документін 32-м, бірақ шындығым 31-ші жылғы толған. Ең кенжеміз Асанов Әзімхан деген. Менен кейінгі біраз 4-5 бала, о кезде білмеймін не екен себебі, шетінен кіріп, 46 жылғы ең соңғы ініміз қазір осында дүниеде бар. Ал енді қазір мен үлкен екі ағам дүниеге кетіп қалды. Қазір сол ата-анадан, Асаннан жаңағы екеуміз тіріміз қазір. Мен Насырхан Асанов, Әзімхан Асанов. Сол Шәуілдірден 41-ші жылы соғыс басталды. Кеше Германияға өттім. Сол әкемізді фронтовый армия емес, жұмыс істейтін армия деген. Армия труд деген болғанда. Соған алатын болып әкеміз армияға. Содан жағы біз үшеуміз, төрт үшеуміз жетім болатын болғаны кейін. Мынау бір ағайындарымыз осы, мынау бұрынғы Қазығұрт аудан дейді. О кезде Қаратас аудан дейді. Сонда қазір Фогрекпе деген жерде Рабат дейді қазірше. Күйік сақпыл деген болған. Соған келіп қой жайған. Сар шопын бір қора қойылған. Сонда жағы қойдан бұрын деген болған, әрмеден қалдыру. Сол мақсатта сол шопын болып, сөйге келіп көшіп кетті соған. 47 жылға шейін сол жағы сөйлі шопын болды. Басына күн туған қиын қыстау кезеңде де Насырхан қол қусырып отырмады. Үлкенге қол қабыз, жандарына жалау болды, қара жұмысқа жегілді, тылда еңбек етті. Мен жағы үш баланың кіші болдым деп отырмын ғой жаңа. Менің үлкен ағам, ең үлкен Тайыр деген ағам ол Қабылбек оқуға кетті. 47 жыл бітірді. Орта жағам қойды өсіп көп сол жайды Әсілхан деген. Менен екі ақ жас үлкен. Мен шіли қой жайғаным жоқ. Үйдің артында қозы дейдім, қозы. Соны бақтым жаңағы. Шешеме, мен мынау қыз баласы ғой жерде. Мен үйде бізде үш ақ бала. Шешем жаңа мәшіне тігеді. Біз асырау үшін. Үйде жаңа заказ
үйдіп жататын жа, біреуге қасым, біреуге тон, біреуге. Сол шешеме жа үйдің тірлігін мен көп істедім ау. Мынау қыздардың сенің тірлігін жа. Келе түйу деген бар, диірменді бола тату деген бар жа. Тағдырдың сүрлеу соқпақ сәттері сызылған өмір жолында кейіпкеріміз мойыған жоқ. Себебі жанында рухани демеушісі сырлас жанжары болды. 1957 жылы аяулы жары Дариханы кезіктіріп, араға ай салып шаңырақ көтергенді. Сүрлеу 7 жылдық мектепте пенер бажаты болып істейді екен. Дариха жағы, мына балдардың анасы. Мен жағын жер болып келдім сапқозға, басындыр сапқоздың жағын. Бойда кезім ғой, 57 жылы, 31 жылы 26 бола ма? 26 жасымызда сол танысудың арқасы махаббатқа айланып үйлендік қой сол 57 жылы. Сөйтіп сөйлер 28 жылы Ташкентке институтқа оқуға кеттім ау. Орта білімімен болмайды ғой, жоғары білім алу керек. Сөйтіп бұл кісімен семейный жағы, уже семейный болып, отбасы болып, Ташкентке оқуға бардым. Ташкентте ирригация университеті деген институт бар. Су мамандық дайындайды, инженер механик, ауыл шаруашылық механигі дайындайды. Соның инженер механигіне өзім мамандығым бойынша анау техникум орта білім ғой. Енді жоғары білім алу үшін жаңа институтқа барып, Ташкенттегі 6-сыны оны бітірдім. 6-сыны инженер механик деген жоғары білім алып, институтқа бітіріп шықтым, диплом алып. Сөйтіп сол Киров ауданындағы Шадыраден қойсапқызға бір екі жыл менеджер болып, 68 жылы большевик Киров ауданындағы большевиктегі сапқыз бар қазір Дүдебек ауыл дейді. Сол Дүдебек ауылдағы большевик сапқызына бас менеджер болып ауыстым 68 жылы. Сөйтіп 5,5 жыл 67 жылға шейін, сонда менеджер болып 5,5 жыл жұмыс істедім. Содан менің партия сол кездегі басқа ауыл шаруашылық нелер органдары мені сол жағы Ленин совхозына 67 жылы директор қызметке ауыстырды. Бұрынғы Жетісай ауданы, қазір Мақтар ауданы. Сол Ленинде 20 жыл істеп директор болып істедім ол. 20 жыл. Одан кейін жағы біраз директордан түскенен кейін өзім мамандығым бойынша аудан селқыз жәкінде істедім. 92 жылы пенсияға шықтым зейнеткерлікке. Содан кейін жағы басқа да біраз тірлікте істедім. 92 жылы пенсияға шықтым. Сөйтіп сөйтіп 7 айда Мақтарал ауданы қазіргі. Қазіргі бұрынғы шоуда бір аудан болып қалды ғой. Мақтарал келіп Жетісай, қазір Мақтарал ауданы, орталығы Жетісай. Сол Жетісай өңірінде Мырзасөл дейді жалпы, сол шоудан атын. Жалпы Мырзасөл дейді. Сол Мырзасөлде 40 жыл істедім ғой жаңа. Жұмыс істедім 20 жыл, дағы 10 жыл істедім. Кейін 30 жыл жаңағы пенсионерлік, зейнеткерлік өмір сүрдім сол жерде. Екінші жылы жаңағы осы Шымкентте үлкен балам, бақыттан кейінгі бауыржан деген балам, юрист. Қаладағы Еңбекші ауданында тергеу жоқ жүргеннен бір жазым болып авариядан дүние салып, сол балаға мамасы жағы Дариха соға кетіп, соның менде екінші жылы осы қалаға келіп, содан бері қала тұрамын. 65 жылы бірінші жаңа большевик совхозында инженер болып жүргенімде құрмет белгісі деген орын мына жерде мынау. Құрмет белгісі бірінші рет 65 құрмет белгісі орнын алдым ау. Кейін Жетісайға директор болып келіп Дилинин совхозында. Екінші мәрте аралығын білмейтін болу керек. Екінші мәрте жаңағы бірінші рет Жетісай ауданында директорлық қызмет жүргенде екінші мәрте жаңағы құрмет белгісі орнын алдым ау. Знак почеты дейді, орын знак почеты. 85 жылы Еңбек қызыл орнын алдым. Ленин совхоз директор болғанымда. Кейін жылын ұмытып қалдым.
еңбек ардагері деген медалін алдым. Мынау төртінші. Кейін-кейін мынау соғыстың 60 жылдығы, 60 жылдығы, 70 жылдығы жеңістің, кеше Герман Отан соғысының 3 медалым мынау. Медал алдым. Мынау менің Ленин сапозы деген сапозым, тың игеру сапозы болады есіпбелі адам. 50 жылдық тың игерудің медалым мынау біреуі. 50 жылдық тың игеру медалын алдым. Қазақстанның егемен ел болғанына 20 жыл толуына президенттің жарлығын барын мына 20 жылдық егемен тәуелсіз Қазақстан медалын алдым. Біздің Шымкент облысының 80 жылдығын жаңағы медалын алдым жаңағы. Біздің өзіміздің Шымкент облысының жаңағы. 98 жылы Мақтар ауданының құрметті азаматы мынау. Медалім мынау мына жақта. Бір сөзді жалпы қорытып айтқанда 11 орды медалін иегерімін. Киелі адам, деп айтайын, бүгісі біреуді балағаттамайды, біреудің сыртынан өсек айтпайды. Агар біреуге ренішсе, онда шүмінді какой-то белгі өзім білем мен, мысалы үшін. Сонда қасиеті бар бүгісінің. Шыдын айтса менді жақсы отағасы болды, онда үйімізде ұшуы болмады, ұрыс болмады. Жаңағы біз соғыстың балдарымыз айналайын. Шешелеріміз 25-інде жесір қаған, сөйтіп бізге үйрететін тек бүгісілермен ұрыспаңдар. Бір күн ұрысса 40 күн кесір болады. Сол үшін ұрыспаңдар деп шешеміздің айтқан бір ауыз сөзін ұстап қалдық, біз ұрыспадық. Үйімізде ұрыс болмады. Мына үлкен балам бақыт, ана қызда келін әкелетін кезде танысқанда айтқан екен. Біздің үйде ұрыс болмау керек, біздің апамнан, мамамнан, папамның ұрысқанын көрген жоқпын деп. Иә, бүгін мынау Насырхан ағамның 85-ге келгенін, мына балашағаның арасында ауыл ішінде, туған жерінде біраз еске салып отырмыз. Әкем құдайға шүкір, сонау Мырзашөлде бір адамдай қызмет етіп, мақта шаруашылығының, онікейін ауыл шаруашылығының құрылымының жақсы болуына, сол елдің әл ауқатының күшеюіне, жақсы жігіттерді тәрбиелеп, қанша еңбек еткені бүкіл ел біледі. Дәуірінің сол бір кернеуі кезерген жылдардың кемеңгері болған кейіпкеріміз кезінде қуанышты күндеріне ортақтасып, қиындықта сүрлеу соқпақ сәттерде жанынан табылған жора жолдастары мен ізбасар інілерін жиі шақырады үйіне. Мұнысы туғанындай, бауырындай бар еңбекті еңсерген ерлерге деген құрметін көрсетсе керек. Ленин совхозында қызмет жасады бір 20 жылдай. Мен де Мақтааралда қызмет істеп жүргенімде сонау Сочида кездесіп, қысқы демалысымызда, содан бері қарай біз аға әнідей жүрген жағдайымыз бар. Бұл кісінің сонда бір ерекше қабілеттілігі, қасиеті өзінен үлкен болсын, өзінен кішкентай болсын, өзіне тартып, ағайындық ретінде, әнілік ретінде ақылын айтып, содан кейін шаруашылық жөнінде болсын, мынау семья жөнінен болсын, ағайының арасындағы әңгіме болсын, сондай бір жақсы әңгімелерді көп естеміз. Бұлсы өте ақ көгіл,
Адамды ана мынауды бөлмейді. Өзі жақсы менен сонда жақсы қарым-қатынас. Бір сапқызда 20 жыл істеп деген оңай емес. Тем более директор болып. Оның үстіне жаңағыдай шаруашылықтың өзі бір жөнді қап планировкаға түспей қалған. Бүгісі барғанда сапқыздағы өнім 20 центнерді қояқ қияқ болса, сол 30 центнерге дейін көтеріліп, шаруашылықтың табысы ұлғайып, халықтың жағдайы дұрысталып, құрылыс жүріп, тағы сондай-сондай сапқызда жұмыстар болған ол. Насырханның шағын шаңырағы осылай шаттыққа кенелді, аясы кенейді. Бүгінде Насырхан мен Дариха Асановтар 7 перзентінен 21 немере 4 шөбере сүйіп отыр. Шыны керекті, мысалы үшін әкеміз біз тұрған кезде жұмыста болатын. Ұйқыдан тұрасың жұмыста, ұйқыға жатасың жұмыста. Бірақ арасында түсте келіп, жәлі түскі тамаққа келген кезде, тамақ асын ішкен кезде, сол демалам деп бір сағат тамақ жеп, артынан бір сағат демалайын деген кезде, көбінесе сол телефон шалып қалып, басшылар болмаса қарамағанда кісілер сол телефон шалған кезде, сол кісі телефонмен жұмыс мәмілемен, туысқандармен көп сөйлесін. Соның әңгімелерін бәрін құлағыма, миыма тоқып, жүрегіме тоқып, сол кісінің арқасында өзім ойлаймын бір басқа кісілермен жұмыс істеген кезде қазір өзіме көмек пайдасы тиіп отқаны іскерлікке, мәмілеге, одан кейін жәлдегідей адам баласының көзіне тіке қарау қасиет. Ол мысалы үшін неден ол дүние қоңыз емес әкеміз, өтірік айтпайды, ешкімге жағымпазданбайды, жақсы қасиет болса жақсылығын айтады, жақпайтын жұғымсыз қасиет болса оны айтуға тырысады. Бірақ соның сол өзім ойлаймын сол қасиеттері менің жалпы маған емес, бәрі бауырларыма, ағаларыма, інілеріме дарыған. Одан кейін мәміле қасиеті жақсы өте. Мәмілелі өзі айтып отыр ғой, жаңа қазір 86-ға келсе де қолынан газет түспейді, журнал түспейді, кітап түспейді, одан кейін жаңа жаңалықтың біреуін жібермейді. Ардагер болып, зейнеткер болып, еңбек етіп, елдің азаматы болып өсе беруіне тілек қосамын. Еліміз тыныш болсын, Қазақстан жасай берсін, мәңгілік ел болып қазақ халқы жасай берсін. Соның ішінде менің тараған ұрпақтарым бәріне зор бақыт тілеймін. Құдай соны омен көрсін. Азаттықтың ақ таңына ат салысқан қос ғасырдың куәгері Насырхан Асанұлы қазір бейбіт күннің қадіріне жетіп жүрген жас толқынды көріп марқаят, көңілін мақтаныш сезімі кернейді. Қуантарлығы сол, бүгінде елі үшін еткен еңбегі еленіп, ел арасында құрметі еселеніп жүрген кейіпкеріміздің есімі тарих тармағында алтын әріппен жазылды.